Жыл басталғалы облыста 54 интернет алаяқтық дерегі тіркелді. Қылмыстың бұл түрі жылдан жылға артып келеді. Айлакерлер бірде банк қызметкері болып хабарласып, жеке деректерді білу арқылы несие рәсімдесе, енді бірі жалған хабарландыру орналастырып, жоқ дүниені сатады екен. Құқық қорғау органдары интернет алаяқтармен күресуге қауқарлы ма? Алаяқтардың арбауына түсіп қалмау үшін не істеу қажет? Сюжетке назар аударайық. Үңгірімізде ең жиі кездесетін интернет алаяқтықтың түрлері банк қызметкерлерінің жалған қоңыраулары, танымал жарнама сайттарында тауарларға тапсырыс беру, ақша қаражаттарын аудару. 2021 жылдың 11 айында облыс аумағында 782 интернет қылмыс тіркелген. Биыл қаңтар айында 54 осындай құқық бұзушылық болған. В конце 2021 года 2021 жылдың 90 айының соңында Петропавл тұрғынына қатысты жасалған алаяқтық фактісі мысал бола алады. Бұл жағдайда ер адамға жалпы соммасы 2 миллион теңгеге несие рәсімделді. Телефонмен сөйлескен кезде алаяқ өзінің банк қызметкері ретінде таныстырып, белгісіз адамдар несие алуға тырысып жатқанын, бұған жол бермеу үшін телефонға Анидеск деп аталатын арнайы бағдарламаны жүктеу керектігін айтқан. Жәбірленуші нұсқауларды орындап, бағдарламаны жүктеп, барлық ақпаратты белгісіз адамға телефон арқылы хабарлаған. Осыдан кейін алаяқ өзінің құрбанының банктік шоттарына қашықтан қол жеткізген және аз уақыт өткеннен кейін 2 миллион теңге соммасына кредит рәсімдеген. Тәртіп сақшылары банк қызметкерлері клиенттерге қоңырау шалып, құпия деректерді сұратпайтын ескертеді. Алаяқтар көбіне OLX, Колеса және Инстаграмда тауарларды сату немесе қызмет көрсету туралы хабарландыруды орналастырып, өз құрбандарын төмен бағамен өнімді немесе қызметті жылдам ұсынумен тартады. Осындай жағдай қаңтар айының ортасында тіркелді. Петропавл тұрғыны Инстаграм әлеуметтік желісінде Sony PlayStation ойын консолін сату арқылы хабарландыруды көрген. Хат алмасу барысында алаяқ банк картасына 105 мың теңге соммасында ақша қаражатын аудару қажет екендігін айтқан. Оның шарттары орындалғаннан кейін ол байланысын тоқтатты. Сондай-ақ полицейлер банкоматтан ақша алғаннан кейін немесе төлем терминалдар арқылы операция жүргізген соң түбіртектерді қалдырмауды ескертеді. Өйткені көбіне чектерде азаматтардың ұялы телефон нөмірі, ЖСН нөмірлері болуы мүмкін. Сондықтан сақтық ретінде түбіртектерді жойып немесе алып кеткен жөн. Егер сіз алаяқтардың құрбаны болсаңыз, дереу жақын маңдағы полиция бөлімшесіне барыңыз немесе 102 пультіне хабарласыңыз. Аяулым Жолмұқанова, жаңалықтар қызметі.